Солтүстік Қазақстан облысына қарасты Петерфельд ауылына Чехия елінен 500-ден астам бас ірі қара келінеді. Оның алғашқы партиясы фермаға жеткізілді. Сиырларды серіктестік башысы сыбаға бағдарламасы бойынша сатып алды. Өйткені жалпы шығынның 40% мемлекет субсидиялайды. Бұл сиырлар солтүстік Қазақстанға Чехиядан 5500-нан астам шақырымды артқа тастап 5 күн дегенде жетті. Қазір ірі қаралар өңірдің табиғатына бейімделуде. Вот эту я специально взял. У него мать дик давала. Там прилитие галштинской крови немножко. Серіктестік басқарушысы Александр Фомичев Чехияға өзі арнайы барып, сиырлардың әрбіреуін жеке-жеке таңдаған. Хотели увеличить производство молока. Сүт өндірісін ұлғайтуымызға жет, өйткені оған сұраныс жоғары. Оның үстіне баға да жақсы. Сондықтан бұл сиырлар алдағы уақытта бізге тек пайда әкеледі деп ойлаймын. Бұл тек басы ғана. Болашақта аталған шаруашылық тек Чехия елінен ұзын саны 500-ден астам ірі қара сатып алуды жоспарлап отыр. Өйткені бұл бағытта мемлекет тарапынан жасалып жатқан қолдау зор. Биылғы жылдың ерекшелігі Европа елінен әкелінген малдарға қосатын субсидия жалпы 225 мың болса, біздің облыста оның үстіне 50% қосымша, яғни бір басқа 337 мың үстемақы субсидия алатын болады. Аталған серіктестік негізінен асыл тұқымды төлдерді өсірумен айналысады. Бүгінгі күні шаруашылықта 3 мыңға жуық ірі қара бар. Самат Қайырденұлы, Нұргүл Ахметова, Төлеген Иманов, солтүстік Қазақстан облысы, хабар 24.